Семейге эвакуацияланган тургундардын саны 150ге жетти. Кече түндө калаанын иргесиндеги Булак ауылунун 79 тургуну жатаканага орналаштырылды. Онун 32 бала. Буган дейин облыс орталыгына Талица, Половинка жана Каштак ауылдарынан 69 адам көчүрүлгөн эди. Семейден 40 шакырым жердеги Булак ауылынын тургуну Досхан Булатбек курулуш коллежинин жатаканасына түнкү саат 1'de келипти. Мунда каупсуз болганы менен көңүлдө алаң барын жасырмады. Әкеп мен өтіп жатқандарына. Бірақ енді біз бүгін тіршілігіміз керек, қамауда жатыр. Шықпапты малымыз, өкіріп тұр енді ыстық тау болды ғой. Оған су құю керек деген сияқты, шөп салу керек деген сияқты. Кешеден бері Булак ауылының үстін осындай қою қара түтін басып тұр. Бұл түтін Ертістің арғы жағындағы өртенген орманнан келіп жатыр. Ал Булак ауыл тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында ауылдың жанына арнайы пост қойылған. Қазіргі уақытта Семейдегі эвакуациялық пункттерге 150-ге жуық адам орналастырылған. Олар қаланың іргесіндегі Талица, Каштак, Половинка, Булак ауылының тұрғындары. Эвакуациялық пункттегі тұрғындардың іштері пыспас үшін әртүрлі шаралар ұйымдастырылған. Қазір міне Булак ауылының 32 баласын қаладағы биологиялық орталыққа апарғалы жатыр. Өрттің басылмай тұрғанына байланысты біз жатақханадағы орындардың санын көбейтіп жатырмыз. Кез келген уақытта біз келген адамдарды орналастыруға дайынбыз. Өрт өршіген жағдайда тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру үшін қалада 9 эвакуациялық пункт жұмыс істеп тұр. Ал Бородулиха ауданында 500-ден астам адамды қабылдай алатын орын дайындалған. Семейден Азамат Қасымбергі, Жобалайұлы, Хабар 24.